Казахстан азық-түлік өнімдерін дүниежүзілік нарыққа еркін экспорттайды. Тек тағам түрлері стандартқа сай әзірленіп, қауіпсіздік қамтамасыз етілуі тиіс. Бүгін елордада басталған Алиментариус кодексі комиссиясының 30-шы сессиясында осы мәселе сөз болды. Қатысушылар әлемдік құжатқа жаңа ереже енгізуге мүдделі. Ал еліміз стандартқа сай азық-түлік экспорттауды көздейді. Жиынға әлемнің 53 елінен 200 делегат қатысып, сапа мен сауданы реттейтін жаңа талаптар ұсынды. Жалпы тағам өнімдері дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы құрған Алиментариус кодексіне сай дайындалу керек. Айта кетейік, жыл сайын комиссияға мүше 186 мемлекеттің өкілі бас қосып, өзекті мәселелерді ортаға салады. Биылғы сессия Орталық Азия мемлекеттерінде алғаш рет ұйымдастырылды. Бүгінгі мына сессия Қазақстанда 5 күн өтеді. Әлемде осы қытағандардың қандай стандарттары болу керек екен, көп мәселелер бүгін шешіледі. Бұның аяғы, біз ойлаймыз, бұның бәрі Қазақстан ВТО-ға кірді. ВТО-ға кіргеннен кейін бұл біздің Қазақстандағы бизнесқа үлкен көмек жәрдем болады.